үшін айтқанда қыршында қиынды. Енді мен ойламайым осы, бұл партияға енді сондай бір қалғы жөңіліп келетті. Партия өзі болған, бұрын болған үшін партия, ұйықтап жатқан партия қалғы жөңіліп, енді одан арман сондай жағдайға тап көзіма деп өзім қауіптенемін. Әрине мен бұл партияда үмітім сол бұлар жаңа төрағасын сайлап алып өздері, егер де сол бұрынғы біздің позицияны ұстап, бұрынғы бағытпен сайлауға тәуелсіз партия ретінде баратын болса, әрине сіздер қолдайсыздар деп ойлаймын оны ол партияны. Себебі мәселе Ермұрат Бабидің басында тұрған жоқ. Мен сіздерге айтқанмын бұған дейін де, мен осы партияға бір атақтан басыма жетпей жүруден келген жоқпын. Мен бір төраға болайын, өзім болайын деп келген жоқпын. Осы бір елдегі жаңыз оппозициялық партияны сақтап, мына халыққа ұсынып, міне мына партия, мынада мен төраға болып жүрмін, бірақ осы сіздердің партияларыңыз, осы азаматтық қоғам ұсынуыңыздар адамдарыңызды, өкілдеріңізді осылай азаматтық қоғамның 100 серкесін көшбасшысын таңдайық. Солардың базасында, солардың негізінде парламенттік партиялық тізім жасайық. Сонымен бірге сайлауға барайық деген ой болды. Баяғасында науқан болды. Осындай, қысқаша айтқанда осындай ой, енді жағдайдың бәрін өздерің білесіздер ғой, не айтасың жерде? Мен өзім ақталғым келмейді. Мен бәлкім мынау партия төрағасы тұрғысындағы тәжірибемнің жетіспегенінен болар. Бәлкім сондай бір қатаң партияның өз құрылымның ішінде қатаң жұмыс істемегенім. Бір жағынан өзімнің мына ішкі демократиялық жаңағы ішкі дүнием болар, ақ көңілділігім болар деген сияқты сондай жағдайлар әрине әсер еткен де болуы мүмкін. Енді мен әлі жаңағы жігіттерге айтып жатырмын, партияның нағыз бас екенін, нағыз сасып екенін өзімен сездім деп. Бірақ ол енді біздің қазақстандық қоғамға жеңілдік әкелмейді. Себебі жаңыз қалған партия осындай жағдайға тап болғаны маған өте өкінішті жағдай осы деген. Осыған ғана түсінбеймін. Менің жаңағы мазаланып тұрғаным осы жағдай. Басқа мен мысалы жаңағы төрағалықтан кетті, мен жаңағы мен өзім атыса қойдым, бірақ олар артынан дауыс беріп жатты, жаңағы партиядан шығарып жатыр мені. Енді мен төрағалықтан түсірсе жарайды, полиция беттің құрамынан шығарса жарайды, мені партиядан шығарды. Мен партияның осындай ресми позициясына қарсы жұмыс істеймін. Менің қарсы жұмыс істегенім бар. Ол қандай қарсы жұмыс? Мен ол партияны оятайын. Ол партия мына қоғаммен бірге, осы бақылаушылармен бірге, жаңадан пайда болған елдегі саяси күш солармен бірге оятайын. Солармен бірге екеуін осы араластырып отырып әкеп, парламенттік сайлауға бір протестіне сондай бір қозғалып болып барайық деген ой болған. Мен сол тұрғыдан бәлкім мына партияның ішінде отырған бюрократтар мен жаңағы аппаратчиктерге әбден құйрықтары мынау орындыққа жабысып болған 10 жылдың артында отырған жаңағы исполком полицейлердің төрағаларына мен сол тұрғыда жақпаған шығармын. Ал енді мен бұны төрағалық 26 сәуірде төраға болып келгеннен бері оны ауыстыруға мұрша болмады. Біріншіден сайлау жүріп жатты. Сайлаудың кезінде мен партияны тықпалайтын болсам, сіздер бақылаушылар мені сол жерде жек қоятын едіңіздер. Яғни сайлау өтіп жатыр, сен партия ме деп. Сондықтан екі ай сол сайлаумен өтті. Одан кейін бір айымыз демалыспен өтті. Тамыз айынан бастап мен демалыс болған жоқ. Тамыз айынан бастап осы проектілерді жүріп жатыру үшін жұмыс істей бастады. Жаңағы 100 азаматтық көшбасшы деген ол сайтын дайындап, одан кейін жаңағы бастауыш ұйымдардың тестілі режимде шымкентте бастаған жігіттерге рахмет айтамын сіздерге. Мен шымкенттіктер негізінде жаңағы сөз болып жатыр. Осындай шымкенттен неліге келмей азаматтар келіп, солар жаңағы Ермұрат Бапи партияның қатарына партиядан келісімсіз осындай адамдар тартып жатыр деген сөз болды жаңағы естіген шығарсыздар. Егер партия қоғаммен бірге боламын десе, одан басқа жұмыстың мен аманын білмеймін даже. Сен қоғамға, оперативтік қоғамға екі сүйемесең, сен қалай өз партияңды, өз орысшалап айтқанда собственный сарқу қайда барасың?
сондықтан енді осындай жағдай, мен енді мен былай деп ойлаймын, қазір бақылаушылар тарапынан жаңағы региондардан мынандай хабар келіп жатыр. Облыстарда өткен делегаттар сайлаған конференциялар нелегитимді, заңсыз, себебі болмаған жерде. Ана төрағалар өздерінің қазір жақын жақыбайларын жазып алып келген деген ақпараттар түсіп жатыр. Оның үстіне жаңа мына жерде мынау бір студент жігіт тіпті партияның құрамында жоқ, оны Алматы қалалық филиалының құрамынан делегат қылып алып берген деген, ол жігіттің оны видеоға түсіріп алған екен. Сол сияқты инициатива көтеріліп жатыр. Жаңа съездің өзі нелегитимді болғанын дәлелдейміз деп. Мен енді оған да қарсы айта алмаймын. Мен бұл бүгін ертең осы мәселені кішкене басымнан өткізіп ойланып көріп, бұл жағдайдан қалай шығудың мүмкін амалдары ішінде бар шығар деген бір ойластырып көреміз, өзім көреміз. Бірақ енді бұл іске мынау озбыр жексұрын сұмырай билік араласқаннан кейін бұнда оның нәтижесі біздің ойлағанымыздай болатын болмайтыны мен тағы да кінәлаймын. Себебі мен төрт партияны құруға қатыстым, төрт партияны жерлеуге қатыстым. Мен өз қолыммен жерлеген жоқпын, сол қалай жерленіп жатқанын көрдім мен. Сондықтан сіздердің арларыңызда маған кездесуге келіп, бір кездесу жүргізді кей өздеріңізге сенімсіздік танытқандай болып, сіздерден қашқақтағанның бәрі оның бәрі мен ана азаматтық қоғаммен жұмыс істеудің қашуы болған жоқ ол жерде. Мен мына партияға бір әлдебір қауіп төнемін, қатер төнемін, бұл жігіттерді әдеп көріп алайыншы, сырларын біліп алайыншы, жан жақтан ақпарат жинап көрейінші. Мен келген адамның бәрін қабылдаған, кездескен адамның бәрін күтіне бермеймін. Мен ондай сыйыстыма бюро емеспін, бәрінен бір жау көремін. Мен бәрімен жұмыс істеуге тиістімін. Ал бірақ жаңағы партияның съезінде сөз сөйлеуге маған қарсыққан азаматтардың бәрі осы мына бақылаушыларға келіп жатқанын, бұл партияны бұзу, партияны құртудың амалы. Партияны осы азаматтық қоғаммен күшейтуге кіммен күшейтеміз? Олар партияның мүшесін Марстан алдыра ма, жоқ әлде Америкадан алдыра ма? Осы Қазақстанның халқы ғой. Сондықтан азаматтар, сіздерге айтайын деген ақпаратым осы біріншіден. Екіншіден сондай бір ниет ықыласпен келіп жағдайды білуге келген мына ниеттеріңізге рахмет айтамын. Басқа енді сұрақтарыңыз болса жауап берейін, басқа енді мен қосып ештеңе айта алмаймын. Бұл кісі енді делегат қой жаңа партияның съезіне. Мен былай болды мәселе. Мен тағайындап облыстарға квота деген тағайындайды ғой делегаттар. Мен әр облыста 10 адам әкелдіруге менің ақшам жетпейді. Мысалы үшін Атырауда 10 адам шамбетпен қайтып әкелемін. Сондықтан квота белгілеп партияның санына байланысты квота белгіленген елде әр облыстан 3-тен 4-тен 5-тен кейбірінен 10-нан деген сияқты делегаттар болған кезде астананың жігіттеріне өз жігіттеріңді сайлауға тырысыңдар. Себебі мына съезде біз халыққа, қоғамға саяси қозғалыс ретінде бір жоба ұсынамыз. Сол жобаны қолдау керек. Сондықтан өзіміздің жақтас, жаңағы белсенділер қатарында, активтер қатарында жүрген жігіттерді кіргіңдер деген кезде Уәлихан мырза ол тізімде болмады. Бұл кісі білесіздер, екі рет президенттік сайлауға түсті, өзінің жерге саясаткер, мынау соңғы газетте бұл кісінің сұхбаты бар. Бұл кісі критик власти, бұл кісі ешқашан мынауға бармаған саясаткер. Сондықтан жаңа съезде болды. Бұл кісіні сол депутаттардың құрамына кіргізу мен айттым, делегаттардың құрамына. Жігіттер, Уәлихан қайтарып бар ма? Жоқ. Кіргізіңдер Уәлихан. Келсін, Уәкеннің сөзі күшті, ойы, логикасы мықты. Жігіттер де кішкене санасына сіңірсін деген ой болды сөйледі. Сондықтан енді жаңағы съезде 3-4 адам жақтады сөйледі, 2-3 адам тағы да 3-4 адам тағы да сөз бермей қойды. Сондықтан сөйлеп, мен емес ең бастысы, партияның тағдыры жақтаған, соған ойымдаған азамат болсын өткен дұрағыз. Құрметті жолдастар, бүгін шын мәнінде біз осы
Қазақстандағы саяси ауылда, саяси политикалық ойдауда бір үлкен өкінішті оқиға болды. Біз оған бәріміз куәгерміз, мен өзім ішінде болған адам, ішінде бастап-бастап бәрін көрдім, бәрін мен сізге айтып беруге тырысайын. Ең алдымен бұл іс менің ойымша президент әкімшіліктің бұл жатқан әрекеті. Ең біріншіден осы партияны құртып мақсаты болған. Неліктен? Өйткені қазір протесттік настроение дейміз ғой, мына соңғы президенттік сайлауында билік әбден түсініп қалған екен. Мына оппозициялық наразы халықтың өте жоғары деңгейінде. Өте жоғары деңгейінде. Мына митингілер, протесттер, халық әсіресе жастар шықты ғой. Оны билік сезіп отыр, одан қаймығып отыр, одан тіпті қорқып отыр. Мына келесі парламенттік сайлауында мына осындай жағдай болғаннан кейін соңғы халықтың соңғы шансы мына билікке әсер ету, билікті өзінің міндетін мойындату ол мына парламенттік сайлау арқылы. Парламенттік сайлауда қазіргі мына саяси алаңда ОСП-дан басқа бірде бір саяси партия қалған жоқ. Сондықтан мына президент әкімшіліктің ең басты мақсаты осы партияны құрту, жойып тастау. Мінекей бүгін біз оған куә болып отырмыз. Олар өздерінің провокаторларын жіберіп, бірнеше провокаторларын жіберіп, оларға жаңағы өзінің ақшалай ма, мүмкін ертең депутат боласыңдар ма, бір портфельін бергізіп береміз дегізіп деп осындай әрекет оларды салып жатыр. Олар соған алданып кетіп осындай оқиға жасады. Ол біріншіден. Екіншіден мүмкін осы партияны үшінші тараптан тағы да бір ақшасы көп адамдар, қалталы ақшалы олигархтар мүмкін сатып алуға да сондай тырысқа шығар. Партияны пайдаланамын деп иә, өздерінің жеке мүддесіне орай осы партияны пайдаланып, осы партия арқылы мына оппозиционный партия атағымен ертең парламентте депутаттық мандаттардың орындарын алу мақсатымен жасалған. Ол да бәрібір қалай болса да провокаторларды жіберу арқылы осы партияны өз қолына алу мақсатымен жасалған нәрсе. Көріңіз бе, былай алсақ та ол билікке жағымды, былай алсақ та билікке жағымды, бірақ халықтың мүддесі шетте қалған. Шын мәнінде халықтың мүддесін, халықтың жағдайын ойлап жатқан сыртында ешкім жоқ. Мінекей олар ерігеден жаман қорықты. Өйткені еріген мына партия басқарып жатқан кезінде осы партияның саясаты, бағыты мүлде бұрыннан қарастырғанда мүлде басқаша болды. Өйткені еріген мына мүндатерлерінің 20 шақты мүшелері бар. Соларды партияға шақырып, азаматтық қоғамды партияға шақырып, өйткені олар шын мәнінде нағыз қоғамның өкілдері солар. Сол арқылы жаңағы партияны жаңғырту мақсатымен жасалып жатқан істің әрекеттерінен олар қорқа бастады. Сол себептен осы партияны қалай болса да оларға құтылу керек болып тұр. Және жаңа елге айтып кетті, мына съездің барысында бірнеше филиалдардың конференция өтпегені белгілі анық болып шықты екен. Сондықтан бұл съездің шешімі, бұл съездің жиналуы, бұл съездің кез келген айтылған сөздері ол заңсыз болып шықты екен. Ол нелегитимді заңсыздық себебі айтуға тура құқық біздің хақымыз бар. Сондықтан ереке сіздің бүгін партия төрағалықтан алып тастауы деген ол заңсыз шешім. Меніңше қалай болса да осы партия егер біз қайтадан орнына келтіре алмасақ осындайды, бұл партия біртүрлі не өлген партия болады, не жаңағы мына қалталы олигархтардың партия қайта кезекті партия болады. Мінекей мен Ермұрат, мен бір сөз айтайын. Мен Сейтқазы Матаев, мен партияның мүшесі емеспін.
Мен Ермуратта жақын, сонген Уалихан Қайсар, Топастар жетеп, сіздер білесіздер. Біріншіден мен айтайын деген, бұл съез заңсыз болса, бұл Ермурат емес, кім емес, мына партия мүшелері отыр ғой, облыстан келген, мен естіп отырмын ғой, мұндай өздері мәлімдеме шығару керек. Қай жерде делегаттар болмады, сол. Екіншіден, бүгінгі съез ол биліктің ұйымдастырған шара деп айтуға болады. Қалай, мен өзім балам түсте келді маған айтты. Бірнеше партияның мүшесін бір қайдан деген ақыраны өткізген жоқ. Екіншіден естіп отырым, мандатты студентке берген, оны видеоға неткен, соған нету керек. Бірақ бұны бәрі сотқа берсендер түк болмайды, билік оны қабылдамайды. Іштен бәрін нету керек. Іштен нету керек, мәлімдеме партия мүшелеріне нету керек. Сонген, ереке, енді ол мен партиядан кеттім, мен отставка кеттім, ондай сөз болмау керек. Ол сөзді бүгін қайтару керек. Осындай болса, неге солай, немене? Сен креслаға ұстап отырған жоқсың. Міне, партия, одар партияны құртпайды. Одар сайлау келе жатса, одар пайдаланып, сен кетуінді пайдаланып, одар басқа одарда не жоқ, жол жоқ. Басқа адамдарда келеді. Те сол қатса, білесің ғой, солай болар. Шыншыде, бұны қазір ашық айту керек. Мәлімдеме жасау керек. Одар қазір кешке одар тойлайды. Тойлағанда, міне, басқа не болған жоқ, қазір, міне, Ермарат өзі кетті, неттеп. Мен түсінем, бүгін ауыр күн болса, кішкене ойланып, бірақ осындай мәлімдемен солай жасау керек. Оны мен жасамын бір? Енді, міне, сен жасамасан, міне, мүшелер отыр ғой осында, осылай нету керек. Одар саған қазір айтатын шығар. Мен жан үшін шығып отыр осылай. Одарға басқа партия одар енді құрады ғой, бірақ ОСДП-ның аты бар. ОСДП-ның аты бар. Танымал партия болса. Танымал партия. Басқа одарда жол жоқ. Құртса десе одар басқада жол табады ғой. Соңғы мен түсінгенім ана, мөр де содарда, ұстап та содарда. Енді солай нету керек. Іштен өздерін жұмыс істемесендер, ол ауыр болады. Сот қабылдамайды. Мен білемін ғой, мен талай соттан өттім, қабылдамайды. Өз еркімен кетті, айтты, анауды. Міне, бәрі тұтамады. Мен жігіттермен қазір ақылдасып не өтірім ғой. Бороться нужно, ерке, я по-русски сөйлеймін. За будущее партии нужно бороться. Она имеет историю. Она имеет, как бы вот, перспективу имеет. Другого просто выхода нет. Ну, конечно, можно сказать там все. Я вообще, как бы, тут тоже ни при чем. Но я просто болею за вас, потому что я, как бы, вот, при моей жизни сколько партий был создавал. Ты же историю знаешь, как с Ажолом было, с Нарзажолом. Все они сделают, потому что, как бы, вы, как бы, сейчас они, как бы, они доложили там все, и для них сейчас, конечно, большой плюс. В этом отношении, Ермурат, я тебе просто как брат говорю, нужно за будущие партии бороться. Речь не идет о твоем, как бы, кресле. Я знаю, что ты, да, ну, съезд в прошлый раз решил, но они все организовали, сумели. И охрану нашли, кого-то не пустили, я просто узнаю, студентов нашли. И это нужно все, как бы, зафиксировать, зарегистрировать и дальше двигаться. Потому что я не говорю, что вот без себя там партии нет. Ну, здесь же столько членов, которые не присутствуют на съезде. Им нужно просто как бы это рассказать, как это было. Вот, у меня вот такие просто предложения будут. Не как члена партии, а вот просто человека, который вот как бы. Для меня просто, честно говоря, неожиданно было. Для Ермурата, для тебя нужно было. И это готовили не один день. Конечно.
Это готовили, я думаю, вот после твоих резких выступлений о том, что как бы с наблюдателями, потом ты вот в своем Казахстане встречался со всеми этими делами, конечно, ты просто понимаешь, как кость в горле. Потому что твоя позиция, она сколько лет не менялась, и ты как бы... Извините.
бірақ мен ойлаймын, жаңа кім айтты, бір күнде бұл дайындалмаған деп. Бұл әрине бұрыннан бері дайындалып жүрген сондай бір заговор болуы мүмкін, бірақ енді оның бәрі мен оның бәрін мен өте қалыпты қабылдаймын. Мен құдайға шүкір ешқандай партиядан кем емес шығарып жатқан газетім бар. Ол газеттің өзінің оқырмандары бар, жақтастары бар. Ол газетте біздің жиырма жыл бойы халықтың алдындағы азаматтық парызымызды сатпай тек қана оппозициялық бағыттан жоғалтқан жоқпыз. Ол осы жиырма жылда газеттің ішінде Назарбаев жақсы деген бір ауыз сөз жоқ оның ішінде. Иттің баласынан бастап тұрып неше түрлі жазылған газет. Жаңғыз қалған газет. Сондықтан ол сондай газетті шығарып жүрген адам мен бұл қоғамда қазаққа қызмет ету жағынан әлі де жоғалдым деп айта алмаймын. Бұл газетті шығара беремін. Бірақ жаңағы Секеңнің бастамасы айтып отырған ұсынысы дұрыс. Бірақ мен енді бүгін бір-екі күн кішкене мына жағдайдан қайтпасам кішкене мәлімдеме жасау жөнінде бәрібір менде сондай ынта жоқ, ықылас жоқ Секең. Мен мүмкін сіздердің алдарыңызда өзімнің бір күрескер емес екенімді көрсетіп тұрған шығармын. Бұл тұрғыда мен шынында да адал қоғамға, ашық қоғамға, таза жүрегіммен ел ішінде тұратын қоғамға сендім. Бірақ сол қоғамның ішінде осындай партия бар екен, осындай азаматтар бар екен, оны ескермедім, ескерген жоқпын, мен аңғал болған шығармын бұл жағынан. Сондықтан сіздерден бір кешірім сұрайтын, сол енді осындай Қазақстандағы жалғыз оппозициялық партияны биліктің астына басып алуына мүмкіндік берген жағынан мен өзімде бір кінәм бар деп есептеймін. Бұл жағынан сіздерде сондай ойларыңыз болса сіздерге кешірім. Іштен шыққан жау жаман дейсіз ғой. Бір екі ауыз бола ма? Құрметті азаматтар, енді жаңа ғана осы съезге катализатор болған біз шығармыз мынау бақылаушылардың ішінен. Бірінші осы партияның қатарына арызымыз жазып кірген, осы съезге шақырылған едік, бірақ өкінішке орай біз ол съезге де кіргізбеді. Енді біз ол жерге Ермұрат Бапи үшін келген жоқпыз ереке. Біз осы партия арқылы осы қоғамымыздың өзгертуге мүмкіншілік табылып болады ау деген ниетпен келгенбіз. Сондықтан болғаныңыз болды, бірақ мен мынау Шымкент қаласынан Түркістан облысының атынан айтсам болады. Біздің облысымыз бен Шымкент қаласында осы съезге делегат қып ешкімді сайлаған жоқ. Біз оның осы жердегі партиялардың мүшелерінің атынан официально ол жөнін айта аламыз. Сондықтан бұл партияның ішінен тазалау жөнінен судың бетіне не шығатынын біз сіздер жақсы білесіздер. Біз оған күресеміз. Сондықтан ереке сізде осы күресті тоқтатпауларыңызды сұраймыз. Қазір осы жерде Қызылорда қаласынан келгенде, облысынан келгенде бауырымыз қарасайда ол жөнінен айтатын шығар. Біздің ойымызша бұл съез легитимді болған жоқ. Бұған хотя бы бір филиалдың конференциясы өтпей делегат сайланбағаннан кейін бұл съездің шешімдері заңсыз деп есептейміз де, біз оны мойындамаймыз. И басқа региондарда да осы мәселені көтеріп, осыны ақырына жеткізіп, осы партияны, осы съездің арқасында сол бетіне шыққандардың бәрін тазалауға сіздерді шақырамыз. Құрметті ағайындар. Осы уақытқа шейін бұл партия тек қана биліктің қолында бір оппозиция осыған қатысып жатыр, оппозиционный партия бар деген ұғыммен ғана ол билікті былайша айтқанда қанағаттанып жатқан. Бірақ сіздің мына бақылаушыларға қарай, қоғамға қарай, жаңағы басқа да қоғамдық қозғалыстарға қарай қимылдарыңыз ол билікке ұнамағанның белгісі. Ол деген сөз сіздің де біздің де жолымыз тура екенінің белгісі. Сондықтан біз енді ең басты мақсатымыз осы мемлекетіміз зайырлы, демократиялық және әділетті мемлекет болуға жүрген жолымыз тура екендігін белгі болды. Сондықтан біз күрестерімізді тоқтатпаймыз да, и бұл съездің шешімін біз қабылдамаймыз. Мәселе Ермұрат Бапи осы партияның төрағалығында емес, елдің арасында басқа да азаматтар шығар. Ерекем өзіңізде қалуыңыз мүмкін, сондықтан сізде осы күресіңізді өзіңіздің жеке басыңызға қалай ауыр түскенін біз жақсы түсінеміз. Бірақ партия үшін, партияның ар жағында осы біздің қоғамымыздың жақсы болуы үшін
сіз өзіңіздің бәрі шаршағандарыңызды, қаймыққандарыңызды алып тастап, бізбен бірге көріседі деп сенеміз. Рахмет. Можно тоже выскажусь я. Вот сегодня нам мы явились свидетелями в такой, как ее называют, правильное, неправильное политическое, но это было политическое решение, политическая борьба. Она вот сегодня наяву, мы являемся все участниками этой борьбы и видим. Кто-то говорит, на честными методами прошло, кто-то нечестными, но тем не менее, сегодня получается какой-то мы бой проиграли. Но мы должны биться, я считаю, дальше и реке. Битва не проиграна. Я считаю, что у нас достаточно активной гражданской позиции, которая должна, наоборот, я считаю, объединить сейчас всех вокруг этой партии. Я считаю, что мы должны в нее заходить. Чем больше, тем, считаю, лучше будет для того, чтобы мы могли влиять в этой партии. Только за счет единства, только за счет целенаправленной совместной работы мы можем эту партию держать, очистить от ненужных элементов и держать в орбите вот этих демократических преобразований, ну, будем говорить, всех жизненных процессов дальнейших. Я считаю, что Ирике нужно бороться. Мы все за вас, мы будем рядом с вами. Подумайте, сколько вы сказали, вам пару дней надо отдохнуть, прийти в себя, но вы боец по жизни были всегда. Поэтому сейчас это как раз самый момент возглавить это движение наше. Мы с вами будем идти вперед и реке. Сол. Сейчас, как можно констатировать на текущий момент, по сути, произошло вероломное рейдерство в отношении партии. Те вещи, да, в принципе, могли бы заранее предупредить, и мы бы не собирались, да, и вот этого цирка бы сегодня утром не произошло. Просто бы сказали, вот все, будут изменения, мы переиграли. То есть те цели, которые ранее с вами согласовывались в рамках коалиции, в том числе относительно того, что будут партийные списки формироваться, участие в выборах и так далее, нас, получается, вытолкнули из правового поля, лишив возможности делать это в рамках политической партии, заинвестированной. Единственное, к сожалению, которое момент на политическом поле еще могла как-то претендовать на статус оппозиционного. Нападок очень много, обвинений и так далее с различных сторон очень много, но факт есть факт, это произошло вероломно. Я считаю, что в данном случае это является казус белли или же формальный повод для объявления войны. Мы можем перейти в статус партизанщины в режим. Если нас выталкивают из этого поля, почему мы должны себя связывать этими вещами? Они сами нас выгнали на этот, в маргинальную условную среду. Давайте будем также ходить на условно, как сказать, заниматься контрпропагандой, анти-муратановской, да, агитацией, ходить также их членов партии, перетаскивать на свою сторону, внутри у них создавать брожение в их собственной партии, если они полезли на нашу территорию. Они нам развязывают руки, мы теперь в оперативном просторе, мы можем куда угодно идти и что угодно делать по отношению к ним. В рамках правового поля, безусловно. Мирными средствами, но тюкать там, подавать суды, вот у нас сейчас суд идет против Нуратана, да, мы там Байбека в качестве ответчика вызываем. Это вот тоже самая схожая ситуация, попытка была создать партию. Наше право, это был эксперимент своего рода, он, ну, по сути, власть в очередной раз продемонстрировала, никакого диалога они выстраивать не хотят. Сегодня суд заседал, по идее, нам обещали, что там должен быть озвучен вопрос о политзаключенных. Я, насколько понял, в текущий момент это не прозвучало. Все эти вот эти попытки, игры, которые они сейчас делают, это просто в очередной раз показывает их лицо. И в принципе, ну, здесь я считаю, что нас ничего не связывает там перед ними. Они нарушают право, мы зеркально будем по отношению к ним поступать. Но в рамках, опять-таки, правового поля, по закону, ну, я думаю, нам языков там и нашей мотивации для того, чтобы их пришатать в их же домах, условно, да, в их партиях, внутри, в их там хоромах и офисах, я думаю, у нас возможность будет именно языком достать, там, прижать, пристыдить там, и так далее, прочие варианты, да, опять-таки, еще раз, в рамках правового поля. Я думаю, у нас в этой связи руки развязаны. Вот к этому мы призываем, потому что, ну, что мы будем позволять дальше, да, подобные вещи с вами творить. Каждый раз уже с Аджолом уже эти вещи происходили, там, куча различных партий создавалась, и в итоге мы сидим при этом к этому детище КПСС в лице Нуратана. Поле вытоптанное, по сути. И вот сейчас сидеть там, обкатываться там, думать там, вот мы там
Ничего подобного. Давайте драться. Правильно. Давайте. В данный момент я, например, да, что рад, что действительно, да, вот они наконец-то сняли с себя маску. И хорошо, что это произошло не за неделю, не за месяц до выборов, а еще на сколько, год и 5 месяцев есть. Поэтому, что касается наблюдателей, наблюдатели, мы хоть немножко спорим, что, но все равно мы едим. Ермурат Бакиев, отдельное спасибо от нас. Вот действительно, человек действительно старался не за свое место, конечно, не за это, а вот действительно халк трололи, халшу нуля надо. И он пострадал действительно, как можно сказать, за нас. Но я действительно, вот, первый, наверное, один из первых, кто позвонил, вот говорю, Ермурат, ага, даже не переживайте, что я шкур, даже джаксов, что я, из всего плохого надо научиться находить хорошее. В данный момент мы есть, мы вот наблюдатели есть, есть вот активисты, вот, большинство, ну, мы солидарны, мы вот за какие-то 2-3 месяца вот, действительно близко вот, познакомились, хорошо общаемся между собой. Так что я думаю, что не стоит вообще переживать. Сейчас просто надо завтра, послезавтра немножко мысленнее собраться, а потом дальше больше посмотрим. Я считаю, что даже возможно такое, что мы сможем даже партию открыть. Потому что на самом деле власти невыгодно, чтобы не было оппозиционного. Сегодняшнего дня ОСДП нет. За ОСДП, вот когда еще Ермурат Бакиев был, возможно, кто-то говорил, что вот Ермурат Бакиев человек власти. Я сейчас представляю, как себя будет вести Аблязов, как себя будет вести там Ержан Тургунбай. И, наверное, вообще они сидят нами и думают, слушайте, а кого вообще будем критиковать, понимаете? Да, ну, перед выборами. Наши оппоненты, это не только Нур Отан, наши оппоненты еще те, которые находятся за рубежом. Это вот Аблязов, вот Ержан Тургунбай еще. Я против них ничего такого не имею, но я против их не политики. Они, как бы сказать, они уже живут там сколько месяцев там за рубежом живут, они вообще не знают, что здесь на самом деле происходит. Сосын айтам деген құрметті ағайындар, бәрі жақсылыққа деп ойлаймын. Бәрі жақсылық болады, бірге болайық, сізді сыйластық болсын, ары қарай жүреміз. Ертеңнен бастап бір нәрсе ойластырамыз. Мынау астаналықтар референдум жаңа сұрақтар көтеріп отыр ғой. Референдумда енді менің бір елдерім бар да, Нұрлан бар, астаналық нелер жаңдері. Сонымен өзім бір екінші рет сөйлесіп кеттім. Бәрі жақсылыққа деп отырмын. Ермұрат аға, сізге рахмет деп отырмын. Мен сізді шын айтам, сіз халық туралы ойладыңыз. Енді мен айтпаймын, сіз пострадали, да, народ. Но все к лучшему. Да. Наоборот, еще больше вливаться этих слов в рядка. Ишнем барып, ишнем трансформировать этих. Бәрін ішін ауыстырай. Өзіміз көп деген адам осы, қанша референдум қатысатындар, региондардан осы, наблюдательдер. Наоборот, біз бастап қайтып, наоборот, кіргізейік партия ішіне. Көбірек адам кіргізіп, бәрін біз күресімізді тоқтатпай, ішінен өзгердейік, трансформация. Дұрыс. Бұлай әшейін бізді бұлар алдап кетті деп, сонымен смириться етіп кетіп қалғанымыз ол бір. Вообще ол дұрыс емес нәрсе. Әшейін бұл негізі біздің әлсіздігімізді көрсетеді. Біз әлсіз болмауымыз керек. Біз бірлесуіміз керек. Күшіміз бірлікте ғана тек қана біз. Былай бұрылып теріс қарап кетіп қалған дұрыс емес вообще ол. Мен позициям сондай. Наоборот, қазір осыны көрдік па? Ұран тастайық. Бәріміз кірейік ішінен бұны партияны өзгертейік деп бәріміз ұран тастайық наоборот. Сөйтіп ішіне кіріп, бұлардың бәрі ішіндегі сатқындарды біз одан сайын көттерінен теуіп өзден шығарып жіберейік болды. Тазартайық мына өзі көрсеттік кім екендерін өзі. Енді неге біз қорқамыз оны? Осылардың боғынан қорқып біз кетіп қалуымыз керек па? Дұрыс. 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 Қайта осыған ұран тастап бәріміз осы бәрі көрдіңіздер қазір не болған, қандай көрініс болған. Біз енді осыған да қарсы одан сайын 100 есе, 1000 есе көбейтейік адамдарымызды. Осы арасына кіріп тазартайық мына. Біз Шымкент пен Түркістанда осыны істейміз. Сіздерінде осы істеуді шақырамыз. Филиалдардың төрағалары өзінің керек адамдарын ертіп келіп осындай переворот жасаған үшін олар жауап беру керек.
Сондықтан басқаларды да осы күреске шақырамыз. Сіз қайтпауыңыз керек, бағанадан бері нәксер, біріншіден съезді нелегитимны деп мұны отыр ғой, съездің жағынағы партияның мүшелерді нелегитимны. Сотқа бару керек болса, мені бізде Джер Тимурды уже бәрлеріңіз білесіздер да, Нұржан деген осында біздің жігіттер бар, юрист жігіттер. Сотқа бару керек болса, сотқа да барамыз. Ол сот біз жеңіп алаймыз ба, жеңбейміз ба? Ол соттың өзінің басының мәселесі. Біздің басымыз ауырмау керек, сот бізге решение шығарып бере ма, керек шығармайды ма? Мен всегда айтам, не надо отвлекаться на такие моменты. Бізді билік айтқанымызды істемей қояды. Біз жете алмай қаламыз, не қаламыз? Оның бәрі отвлекающий маневр, не надо. Мы должны твердо ставить цель. И целенаправленно идти туда. Менске ең бірінші болып жіберді, мен бір әңгімемісі жақсы көресі қой, яйца не крепкая деген. Бүгін таңертең первый очередь менске жүрдім, ереке, не откажитесь, не откажитесь. Если откажетесь, тогда про вас тоже буду так говорить. Да? Так что если откажетесь, у вас яйца не крепкая. Сіз қазір, наоборот, уже болды, сіз уже бәрі қалды, қазір сізді қабылды, қалып, қазір сіздің жағыңызға шығып тұр, да, мына көп адамдар бүгін жұма болып жұмыстан шалмай жатыр. Сіз чатты көріңіз, чатта вообще идет бомба. Сіз қазір мұны қалыптың есінен, сіз наоборот, қазір таласасыз. Сіз қазір жағына партияны қолыңызға аласыз, ол партия ешқайда кеткен жоқ, да, сіз осының түбіне дейін жеткізесіз. Маған енді сізден кеп атқан ба, не деп ба, жаңағы зам бол деген біраз маған сонда ұсыныстар түсті. Мен жаңа отырып қалған қыз болады ғой, байға тисем ба, тимесем ба дейтін. Сол сияқты менде кешегі күнге дейін мен де сөйтіп неғылдым. Жаңағы ой жоқ, болмайын, бірдем сен не деп. Егер сіз партияңызды қолыңызға алсаңыз, я буду рядом с вами стоять. Көтерем, мы покажем, потом, знаете, сіздер байқадыңыздар ма, билік бүйтеді, билік постоянно сүріндіретін, қараңыздар, билік сүріндіретін, ылғи осындай бірден істейді, билік сүріндіретін, осындай бір жағанақ қитұрқы, бір нәрсе сондай жасап жүреді, байқадыңыздар ма, билік сүріндірген сайын, біз қазір қайта жұмылып келе жатырмыз, билік неғұрын бізге қарсы неше түрлі қитұрқы нәрсе істесе, біздің басымыз одан сайын көтеріліп келе жатыр, түсініп тұрсыздар ма, это же радует. Это же радует. Пускай билік істей берсін, қитұрқысын жасай берсін. Это их проблемы, это не наша головная боль. Они пускай делают свою работу, а мы будем достигать своей цели. Ура! Біз мына фактілерді сүйенсек, жаңағы Аманолла аға айтып отыр. Мен енді ЖСРП-нің жарғысын білмеймін, мүшесімізмін ғой, бірақ ішінде мынандай бап бар шығар, кворум жиналмаса. Региондарындан, аумақтардан делегаттар келмесе конференция өткізіп, онда съездің шығарған шешімі әлсіз, күші жоқ. Онда оны сотқа беріп қажет не? Ол партияның ішкі заты емес па, талқылап? Сотқа беріп қажет жоқ. Мен Устав па? Уставта былай жазылған, осындай бабы бар, ішінде осындай тармағы бар. Бір шешім шығару үшін, съезд жиналу үшін жан жақтан делегаттар келу керек, конференция өту керек. Ол болмаса, съезд өтпейді деген сөз. Сондықтан бүгін таңертең шығарған жаңағы Тазабек Сәмбетбай, басқалар олардың істеген нәрсесі ешқандай күші жоқ, ресми күші жоқ. Сондықтан оларға онда аңғарып тұр керек жоқ. Былай істеу керек, бүкіл жаңа сіз айтқандай аумақтарға телефонограмма бұрынғы айтқанмен енді жіберіп, осындай болды Алматыда. Съез смарт бірдеңе өткізбекші болып, ол рейдерский бірдеңе болды деп. Сол қайтадан жиналыс өткізсін, конференциялар өткізсін жергілікті. Сол жерде дауыстарын беріп, бір өзінше жергілікті шешімдерін шығарып, осы жерге жіберсін орталыққа. Кімді қолдайды, кімді қолдамайды. А мына жаңағы бөлініп кеткен, ана өздері кеткен, ол иә, ана мөр бірдемелерін газетке беріп, не прошу считать недействительно деп, не түсіну керек болды. ЖСДП осы жерде қалды, олар өзі кетті. Они с поля боя убежали. Иә. Олар да заңсыз. Мен бір айтайын деп. Қазір Уставқа сүйенген жоқ. Мен Уставқа барып келмеймін. Съездің шешімі, съезде барлық филиалдардың өкілдері қатысқан жағдайда ғана заңды деп жатыр. Сондықтан, біз енді Шымкентте Түркістанда айтып отырмыз. Мына жерде Қарасай деген бауырымыз Қызылорда айтып отыр. Басқа региондарда айтып отыр. Конференция болмаған. Филиалдың төрағалары өзіне көңілі жақын адамдарды
жинап келе саған, олардың жолын келуін ереген төлеген, осы гостиницасын жатуын ереген төлеген, өшірден тамақ ішкен ереген төлеген, қазір қайтуына шейін төлеп қойған ол кісі. Ал енді өшірден келді де олар сондай тірлік істеді. Енді біз сол конференция болмаған деп ерекеңе айттық. Бірақ енді ол жауапкершілік қазір филиалдардың төрағасында, одан кейін мандатный комиссияның жауапкершілігі. Бұл жерде ерекеңнің жауапкершілігі жоқ. Сондықтан енді біз өзімізде филиалдың төрағасын сайланып кететін болса сайлансын, бірақ конференцияда ол мәселені біз көтереміз да. Ерделігеш осы партия съезін шақырады. Съезін шақырғанда біз уже делегат болып келеміз. Біз делегат болып келгеннен кейін олар заңды съез өткіземіз да, алатын адамымызды алып тастай саламыз, ол түк емес қой. Сондықтан ағайындар, барлық региондарды шақырамыз. Енді жұмысқа кіруге болады. Енді кірейік те, соның ішінен биліктің бәрін қолымызға алайық, заңды болсын. Сөйтейік те, өшірге съезге келейік, болмаса оларды біз мойындамаймыз. Бұл партияның қазіргі съезін легитимді деп есептемейміз. Сондықтан біз Ермұрат Бапи партияның төрағасынан кетті деп есептемейміз. Солай жетті. Қарасайш, Қызылорда облысынан болады өзім. Мен мына жерге арнайы шақырып келген жоқпын делегат ретінде. Мына ерекенің келіп осы екідегі жиналысында делегаттан кейін келеді. Сол партияда бірақ мен құрылғалы келе жатырмын, 12 жыл болды ма, 12 жылдан бері соның мүшесі болып келеатырмын. Кеше 4 жыл бұрын осы кеше Бақтыбаева Ләззатты сайлаған кезде, 4 жыл бұрын сайлаған кезде төрайым сол партияға. Сол кезде 9 адам жаңағы полицияны сайлағанбыз, сол полицияның ішінде 9 адам ішінде бармын сол партияға, полицияның ішінде. Кешегі мынау осы делегацияның жөнінде ешқандай бір ауыз дәм деп айтқан жоқ. 4 жылдан бері вообще жұмыс жоқ біздің Қызылорда облысы бойынша партияның кеше. Жаңағы президенттік сайлау болды ғой. Президенттік сайлауда ешқандай атсалысқан жоқ ол партия. Кәдімгідей өлген жүре жатыр. Бірақ мен ол партияның мүшесі болсам да мен өзім ұйымдасып шығып өзім қоғамдық бірлестік бар. Сайлас шақырып жойып деген Қызылорда облысы бойынша. Сол қоғамдық бірлестіктің артынан барлығына не беріп, жаңағындай куәлік беріп, екі аудан бойынша жұмыс істедім. Соны енді мына жерде бүгінгі тақырып бойынша айтатын болсам, тарихи деген кезде уже біз съезд болған кезде кірген кезде бізде мандат болады, мандат берілді, кімдер ауыздан тұрып, енді шықты, уже шыққан кезде бар жағдайды көрдік. Жағдай көрдікті, одан кейін ерекең шықты дағы уже сразу отказбер, мына журналистерге үйлер бар, одан кейін мен ойладым, мынау не түсінбей жатыр. Кеше Тоқаев та артынан қанша халықты адамдарды жинады, өзі әкім қосамын, бәрі жинап ура ура деп енді жеңіске шығып келе жатқан ол артындағы халықтың несіне қарамай, шешімнен несіне қарамай, ол өзі бәрі шығып кетті. Бұл жерде де мына кісі шықты дағы уже сөйтіп жатыр, біз бұның артында тұрмыз ғой, қанша адам тұрмыз ғой. Ол қалай болып кетті, бұл не болып кетті деп мен өзім бірінші пәтер болып қойдым. Мынау кісілер айтып жатыр ғой ереке, сіз әлі бермеңіз. Әлі де бермеңіз. Біз көрейік, осына партияны айтып жатып қояйық. Қазір жамандаймыз екеуміз. Егер бұны жамандасақ, бұл партия болды несін келеміз? Ақыл өшіретін болсақ. Одан да ішіндегі адамдар бар, біз қайтпаймыз осы ішіндегі адамдарды ғана шығаратын. Кейбір адамдардың есін қойшы. Солармен ғана күресейік та қайтпаймыз. Екінші мәселе қазір партияға қайтадан бәріміз кіруіміз керек деп жатыр. Бізде төрайым Ләззат. Мен Қызылорда облысынан барып партияға кіргізейін. Кіргізбейді ол уже. Мен ақыл адамдар кіргізбейді. Бұрынғы адамдардан адам жоқ есебінде. Сондай бір мәселе туындап тұр да бұл жерде. Ол қалай болатын болса. Партияға бастауыш партия ұйым қабылдайды. Үш адам болса жетпейді. Қабылдай өзі. Партияға ішегі үш адам болса болады. Ол бірінші байланысты. Ол алдын алған бойынша сол бұрында да. Үш адам жиналғандарда партия ұйымдастырдыңдар, протоколын жаздыңдар да қабылдай беріңдер. Біз қабылдап жатырмыз Шымкентте. Конференция сіздерде болды ма? Делегация сайлауға? Конференция болған жоқпыз. Не легитимді деп жатқанбыз сол ғой. Ешқандай конференция болған жоқ. Ешкімнің қорқысының қажеті жоқ. Үш адам жиналды ма? Біз партия мүшесі болды. Жиналды. Протокол жазасыздар да қабылдай бересіздер. Болды ғой. Біз ерекеңе арыз жазғанбыз. Сөйтіп 4 адам партия мүшесі болды да өзіміз тағы 20 шақты адамды 2 күннің ішінде қабылдап тастадық. Барлық региондарда бар. Ағайындар енді бірақ бір нәрсе келісіп алды. Бірінші ерекең жаңағыдай өзі отказ беріп тұрмайтын болса қоштап шығады. Егер жоқ, мен ойландым, отказ беремін дейтін болса, біз поштамен тағы ішкәрсе болмайды ғой. Енді ол ерекеңе байланысты емес қой. Постағанда жігіттерді тағанда қалай қостаймыз? Мен механизмін әлі
Алдында. Біз өзімізде Шымкенттегі Түркістандағы филиалдың басшыларының талап етеміз оны бар. Қандай, на каком основании? Сен делегаттарға апарасың. Кіммен ақылдасың сен? Қашан сайлау сол жөнінен делегаттарды сайладың сен деп талап етеміз? Әңгіме жоқ ол жерде. Конференциялар мен селекторлардың жиналысы өткізуге болады. Видео конференция қазіргі тәсілде бар ма? Қолма қол, жарты сағаттан кейін бәрін жинап алып Атырау жанжал. Ереке, тез ойлан, не мен кірем? Вот шаги, кыргыз. Немесе мына кісі кірсін, сіз айтып отырсыз, мына төртінші партиядан бастадым, төртінші партия жерде болдым. Сіз оны дұра тамға барыңыз. Бұл бесінші партия болсын. Мына кісі осы жерде кірсін. Саке, саке, кіргіз саке. Біз сізді қолдаймыз. Мен Қарағандыдан келем, атым Абдрахман Жексен. Осы ерекеңмен сөйлесіп та, осы партияны қолдайық деген мына жалпы елде кең елде көңіл күй болды ғой. Соны бірақ біраз ел ойланып тұр, кірейік па, кірмейік па? Кірейік деген жағына басым көңіл күйім 70%-ға болды деп ойлаймын. Шын айтсам осы жерге келеміз, содан кейін қатысып көреміз, содан кейін осы жерде партияның мүшесі болып тіркеліп кетеміз деген ой бар. Сонымен ерекең бізге Қарағандыда Мәкила Тоқсабаева деген кісі біздің жаңағы сол жақтағы региональный представитель, ол кісінің телефонын бізге берді. Ол кісі звондайды деді, ол кісі звондамады, одан кейін біз звондап алып қашып, менен кездесуге бізді ынталылықтан қашты. Соны мен Астанадамын деп, Астанада жүріп алып, одан келемін деп, төрті күні келе салып, сол төрті күні келген кезде хабарласыңыз, біз кездесіп алайық, соны келесіп шығамын деп. Бірақ төрті күні бізде мына қыстың күні жаңа жылда болған қайғылы оқиға бар ғой. Жансейіт Рахымжанның несі бойынша сот болды бірінші рет. Сол сотқа қатысуымыз керек болып, түрменің ішінде болып, оны жауып қойды, бізді сынып телефондарымыз алып қойды. Мен звондаған жоқ, бірақ сообщениелер мен көрмедім деп тұрсам. Соның бас аяғы айтқанда, ол кісі қашумен болды. Айдан шығанда сол Астанаға барған кезде, Астанадағы осы әңгіме болған шығар, осы сценарийдің әңгімелері болды ма деп ойлаймын. Ол бір күнде болмаған шығар, кеше. Кеше сіз барып шай беріп отырғанбыз, ол кісілердің ойында басқа нәрселер болып отыр деп ойлаймын. Ал енді мына бүгінгі күннің өзі не болып қалды деген сөзбен қалатын шығарыңыз. Айданып келген кезде, анау сайлау өткен кезде де Қосановқа айтқан кезде не болып қалды деп бүкіл қазақ тұрып қалып, тағы да нетіп қалды. Сыпыра шешен қай дедің, Абдырап алаш тұрғанда деп, алаш осы Абдырап тұруымыз бітпей қойды осы. Әсіресе осы кейінгі жылдары. Ал енді қазір Абдырап тұрған сияқтымыз, бірақ бұл жеңістің басына деп ойлаймын. Бұдан артық реклама, бұдан артық пиар болмайтын шығар бұл партияға деп ойлаймын. Осы партияға шын мәнінде батыл қимылмен барып кіретін шығар деп ойлаймын. Жаңағы айтып отырған жігіттердің ұсынысын айтамын, әсіресе Марғұланды, мінекей оны заңсыз деп тауып осы партияның жұмысын жалғастырып отыр. Және мына бүгінгідей дәл осы сәтте осы тарихи сәттегідей реклама ешқашан іздесеңіздер таба алмайсыздар, ұйымдастырсаңыздар жасай алмайсыздар. Бұдан артық реклама болмайды, бұдан артық жақсат. Бұған дейін мүмкін қара ат болған шығар, жақсат емес, жағымсыз аттар болған шығар бұл партияның. Сол жағымсыз аттарының бәрін әдемілі сөйлеуімен шай өткендей болып, тазарып, жұлқынып жаңа шығатын партия болады. Сіз тез ойланыңыз ереке, ақылдасыңыз, бір-екі сағаттың ішінде видеоконференция ма, басқа тәсілдер ма, бүгінгі технологиялық заманда бәрі де мүмкін ғой, тез шешім қабылдап. Бизнес деген сөзді әдемі аударма, тез жарат дейді екен, тез жарат дейді екен. Тез жарату керек негізі. Заман тез, технологиялар тез, тез мәлімет алысатын кез, сондықтан тез ойланып, тез шешіп қабылданып, батыл қимылға баратын күн бе деп ойлаймын сәттісі.
Осы бүгінгі жағдаймен шешілді, мен ол үшін. Сондықтан ереке оңай емес, жалғастырған дұрысты бұл. Егер жалғастырып, ет ол жалғастырып дегенде кетіп қалады олады. Партиосында қалдымыз. Сондықтан ол жеттерінен артында дұрысты. Кетінші оқыр партияны алып. Ау! Партияны алып деп тұр. Қайдан алып бердіңіз? Нелегитим дейді. Нелегитим дейді айтып отыр. Мен келдім ғой. Мен келгенде мен ағайындар дұрыссыңыздыр. Мен шақырғанда мен таңғалдым. Мен партия мүшесі емеспін. Осы деп бұрында қолтаға береген еркін төраға болды. Одан бетер одақ келе жатыр. Содан кейін енді партияға шақырып жатса енді және ағам ғой қонақ болып кетті. Мен қонақ болып келдім ғой деп кіріп келдім. Келсем алдына тазырықшы, өй тазырық, мен қарсесіне кім оқып едім десем айтып, сіз делегатсың. Таңдым. Мені қалай делегатқа сайлап қойды, бұл әшені айта сақалы деп, ол делегатқа. Мен ұсынғам сені. А, онда енді, онда ұсыныс қосқызым мен, соныңе сіз делегатсыз, соныңе кір, енді отырып болғанша, бастап кетті. Мынау бір жағына дұрыс болды. Партия тазарып жатыр. Ал енді партияны тазартуға партия. Таза қолда болу болса? Қолдаймыз бәріміз. Партияға мүше болып кіреміз. Бірақ біздің қоғам бүгін көрісіміз қалғында қалай өзгеру керек. Біз көшеміз шешіп қолда бүгін адамдар. Ол жасырар. Өз еш қандырдың саңыз бәрінің жоқ болған. Ал бүгін ендері өзім жаң айтқан біздің көшені түлеп отырма біздің партия. Ал осы біреу болу керек қайсыз еді. Ал енді заңды жолымен, мәдениетті өркениетті жолымен шешеміз десе, ол сіздерді қолдау керек деп отырмыз. Ал енді сіздерді біз халық болып, біздер қолдаймыз. Енді партияға кеппек десек те түбегейлі. Сондықтан бір жағын біз де былай байқап отырмыз. Сіздер кімде? Ал рахмет деп осы Бірақ басқаларда
Ермурат, мәрін демен бүгін жасар, кешке. Соз бар. Сегрошкор, теке, я тебе наказываю, бай. Бағам балуат, закин, пожалуйста. Голова не бай. Хай жағдан, хай жағдан, хай жағдан. Мен де бұндай сұрап көрсізді. Бақысы, бақысы, бұлзы дейді, жаңа полицейлікте. Екі адам, Тазабек, фамилиясы есімен, екі адам сізге айып қойыпты, сізде заграницы финансирование берген. Ол ондай ма, ондай болмаса, оларға бүлік статьясы өсінішіне орды. Өзіңіз дәрежеңіз бар, 22 жыл таңтыген газеті, журналист, сізге это порча репутации, официальный мозг, группа лиц. Вы готовы на него разъявление? Это серьезно, серьезно это офигение, что вас финансировать не достанно давно проверили, не переживайте. Ну они обвиняют вас. Без цвета мире, без ревью перти нашего мира. Верти. Вот когда так бывает, астанинский филиал в офисе, мне дарты на шахмане, не работал. Дарты на шахмане. А шахмане, да? Я. Если без мужчин не ходим, мне во время своей работы, дарты на шахмане, вот мне хача, только его, но только не имеет пузыря. Егерде ал енді қазір мына партияның офисі мына бірінші алматы жақтағы қазір қанша болды бақыт қарыз 500 мың 500 мың ол бері жақ миллион даттықпен қосылған екен ғой да екеуі 500 мың үстінде қарыз бар егерде заграница мәше Тазабектің беті мынандай содан байланысты екен ғой қарыз болып жаңағы ақшаны жатсақ ол қалай қарыз боламыз ол ақшаны жатсақ неге білмеу жақын маңайдан бір жерден неге офис алмаймыз ол бірінші алмат емесе хотя бы екінші квадраттан офис алмаймыз ондай мүмкіндіктер обвинение енді біреулер обвинение дегенді білмеймін мен оны бірінші көріп алайын мен онда тыңдадым бірақ мен ұқпай қалдым ол жерде оны мына кісі айтты екі адам айтып қойды сізге Тазабек деп мынандай дәлел қайда дәлел бар деді олар екеуі олар менде бол мен айтты ол мен арасындамен жоқ партиялық дедім мен мәселе телевидениеға шығарып алдым олардың бәрін шығарып алдым олар дәлеліміз бар десе да бар екеуі дәлел жоқ қой ондай онда сотқа бересіз ба жоқ па айтыңызшы почему они даже за базар отвечать будут или нет просто мен былай ғой бір құтырған ит мені қапты деп біреу қазақстан арқында бұрсынан екен деп тұрмын бірге жүретін мен біріншіден жағдай жоқ екіншіден мен қазақстанды ұстап тұр жағдай білемін мен ол жақта былай тұратын болсам да ештеңе пайда жоқдайте так жанская затя она уходит сотқа беру керек өйткені сізге ну мужской достоинство деген задели да мысалы чешуші достоинство деген нәрсе бар сіз сол продажный деді да сіз мошенниктер да оны бәрібір оны енді қайтару керек дегендей да сіз сот болады ма болмайды ма сіз оған қадам жасауыңыз керек бұл неде жала деп беруіңіз керек біріншіден меніңше енді өзіңіз ойлайсыз ғой оны екіншіден енді барымыз жиналып жатыр ғой план б ойластыру керек та план а барымыз партияға кіріп оны іштен бәрібір жоққа шығару да бұл шешімді бірақ план егер бұл болмай қалса план б де қазір бәріміз жиналып жатырмыз енді план бді ойластыру керек қой өйткені план б олай болмаса не істейсіз екінші бүкіл халықтың арманы және
ниеті осы партия арқылы өз депутаттарды мәжіліске шығару. Енді мынау план А болмай қалса, онда план Б деп ойластыру керек қой. Қалай кандидаттар шығарамыз? Кімдерді шығарамыз? Өткені Фатималар, ермектер Фейсбуктен сондай сайлау, онлайн сайлау істеп жатыр. Бұл кандидаттарды қалай кіргізуге болады? Өткені план А болмай қалса, онда бұл қазіргі басшылар деген кавычка халық депутаттарын шығармайды ғой. Өздерінің депутаттарын, өздерінің кандидаттарын шығарады. Уже билікпен согласованный депутаттар шығарады. Сонда не істейміз? Осы екі жағдайды ойластыру керек. Жаңа партия жоқ. Жаңа партия. Планцы было бы рекламы. Планцы революция. Жоқ, революция. Мен лично оған қастым. Енді билік басқарманың күшік жібермесе, не істеуіміз керек енді? Онда не? Барыңыз бірлікке тарушы қарайды. Бірлік бар ма жоқ ойын енді? Нұрұтанға қосылайды дейді. Кәмешке қон байлығы. Әтер, любой қандай басқа бір дағыны бір ойласыру керек. Керек мен сіздердің жаңағы ұсыныстарыңызды ойланайын бүгін. Мен енді жаңағы сотқа берілген мәселені ішінде да көріп алайын. Ішінде не қандай дүние көріп, не деп айтып кетейін. Мен жазып жүрмін. Қарайын, адвокат бар беруге болады. Просто жаңағы азаматтық атын қорғау үшін емес сұрақтар қалай еді. Әлім аузына қарап сөйлесі да? Мен сөзіне жауап беріп болған деп айтамын. Қоғамның алдында мен қорғаныш демеймін. Ал енді біреулер сөйтіп айтып екенде оны көрер еді. Егерде көріп алайын содан кейін оған жауап беремін. Мүмкін мен оның тағына сенатын жауап беремін жоғарыдай басқадай көріп сотқа беремін жол көріп. Екіншіден жаңа сіздердің ең басты ұсыныстарыңыз жаңағы берілмеу керек күресу керек деген мәселеде оны мен шынында кішкене бүгін сіздер маған мұрша беріңдер. Мен кішкене сонда партия үшін мен сондай қатты биржевой деттерден осындай кішкене сақтай едемін. Мен аналар жаңағы төрағалықтан кеткенде төрағалықты өзім беріп кетті. Мен өзім кеше түнде ешкім білмейді. Сіздерге айтқан жоқпын. Ертең сағат 11-де кімге айттым? Сол жаққа Серікжан айттым. Серікжан енді бұл Серікжанды неде тоже тактичный деп есептеймін. Бірақ Серікжанның саяси ойы өте жүйрікшілі. Саяси ойы логикалық қимылдары өте жүр. Оны жаңағы анау мынау дейді. Мен ондайған жоқпын. Неге екен жаңа қазақстанда болмай жөнді мен естімеймін. Бірақ енді соны бірінші Серікжанға айттым. Білетін екі үш адам болады. Серікжан осы мен қадамға бара жатырмын. Сен өзің логикалық ойлайсың ол айтты. Басын шайқадым, бірақ осыдан басқа қорқып жатырмын болды. Жоқ, төрт ай бұрын назарбек өзі маған келді. Әбдіров айтып тұр. Жамыр тармақтан қасында адамдар жүр. Ол қазір билікке осы партия не істейміз деді. Саясатқа не істейміз. Сондықтан мен айтып қазір онда қаражатты іздейміз деді. Ал бүгін маған уже айыптап жатыр мені. Вот он продавал, покупал деген сөз. Ереке Рысқалиевке Ташкентке барып. Ана ЗСК-ға не істейміз деді. ЗСК-ға барамыз. ЗСК-ға барамыз. ЗСК-ға там несколько вопросов есть. ЗСК-ға, там виш. Оны бізге нәтиже бермейді. Ереке, ЗСК-ға бізге нәтиже бермейді. Кандидаттарды одан ұстамаймыз. ЗСК-ның Абласов филиалының бәрі Озлыковтың филиалы. Төрағалы. ЗСК-ға бізге нәтиже бермейді. Қалай. Просто сөйтейін. Батыр Адайбаев. Бақлаушы. Жа, Айнур Ильясов. Бір мен айтты, бір ойды айтты. Власть қалай деді. Толкает нас к из правого поля и толкает на радикальный мир. Шлемем он на бунгаре, он на бурга, он радикализация ракет.
радикализация протеста, ол не, ол там қан төгіліс. Сондықтан өтініш сізге, шешім қабылдағыңызды соны ұмытпаңыз. Бізге партия керек. Обезглавить партию, это не значит уничтожить партию. Партия бар, өлген жоқ. Оны сақтайтын жан, жан сақтың ішінде бірнеше рецепторды айтты. Сондықтан сізге жан, өлшеп, мың рет өлшеп, шешім қабылдаңыз. Радикализация ешкімге керек жоқ. Дұрыс. Өзің болуы бейіндеді, иә? Болды ғой, рахмет. Жоқ, ана заңда мынандай бар, мен Тимур Гет қылмыстық кодексінде азаматтықта да не деген бар, презумпция невиновности деген бар, азаматтық істеде. Кім сізді обвинять етіп жатыр, сол адам доказательство әкелу керек, ол айтқан жақтың проблемасы. Мен вообще өмірдегі ұстанымым да, кім мені жаман деді, бір демсе деді де, айтқан адам доказательство алып келсін, мен маған вообще далеко начихать на это. Это все отвлекающий маневр, ешқандай сот ботқа бармаңыз, пускай они подают на вас, пускай они докажут, да? А вы не отвлекайте, сіз өзіңіздің мақсатыңызды қойып алып, қалыпты ертіп, сол мақсатқа жету керек. Апарал балам, жасына әрбеніне дегі бар, Ермұрат аға за клевету мөрді бар. И теперь, да, мұрана ситуация, не Ермұрат аға будет доказывать, они должны факты предоставить. Они не смогут, если нету и фактов, да, получается, здесь просто они должны доказать, что они скажут, что Ермұрат аға взял деньги. Поэтому здесь, на самом деле, это выигрышно, не обращение, это ваше личное. Надо, да, потому что в будущем, чтобы не то, что если каких-то вас будет, как говорится, обманывать или там нас в заблуждение вводить, то завтра простым людям вообще никаких шансов не будет. Так что здесь этих проблем нет. Там, если адвокатов взять, это там, это частное обвинение, там просто подают, и теперь они будут доказывать, что где взял и когда взял. Правильно? А если у них нет этих доказательств, то получается, что компенсация, тем более, да, там можно. Как раз компенсацию получите за вовсе заплатить. Ермұрат, я бы все это договора, мы за чаршаводство. Бәрдеріңізге рахмет, ары қарай жоспарды айтсаңыз, қол деміз. Бір азаматтықтында жаң ереге сөйшемізе демесіп бар, қашқы ойлар айтатын. Рахмет, мен енді ереке өзіңізбен кездескен сайын сұрақ қойма кеткен жерім жоқ. Көбіне сұны сұрақ қоямыз. Жаңағы күдіктерімізді де айттық алдында да жаңағы анау 2003-тегі 2004-тегі ОСДП-нің қылықтарына халықтың көңілі толмаған өкпелеген мен айтқам сізге. Сондықтан енді бүгін үндемей ақ қояйын, бүгінгі жағдайды енді көріп отырмыз ғой. Жалпы мына жігіттердің айтқан сөзінің әрқайсысын жаңағы айтып жатыр ғой, жарты сағатта сізге бір 10 рет сепкем дегенді айтылды. Сондықтан сіз, мен ойлап тұрмын, мынандай қоғамның мынандай азаматтары, мынандай белсенді жігіттер региондардан келіп тұрғанда сізде енді жоқ, мен я не в игре деген сіздің құқыңыз жоқ сияқты, маған моральды түрде құқыңыз жоқ. Сондықтан біз сізге келіп тұрмыз, өткен жолда да сізге сенген соң келгенбіз. Сондықтан біз сол сіздің позицияңызды, ойыңызды, идеяңызды қолдаушылардың тобы болып, мен өзім бақылаушымын, білесіз, тәуелсіз бақылаушылар, міне біз қолдап келіп отырмыз осы жерде. Сондықтан бізден де ұсыныс сол. Сіздер мені жаңағы разведка жасамай, жаңағы шарттарыңызды бір бірімен дауласпай, осыдан екі ай бұрын жапырылып келіп келген кезде енді көрдіңіз көрдіңіз ба? Бірінші нәрсеге сіздің қолдап отыр. Ал бәрдің бақылаушылардың ең бірінші арайыммен жолыққан мен. Шыныгерек бүгінгі болған оқиға, біраз бағана прямой эфирді қарап отырып, бәріміз шок болып қалдық, таң қалдық, шынымен күткен жоқпыз. Мен бірден жаздым группаға, біз қазір қоғамда пайда болып жатқан осы жас белсенділер, біздің де осы жерде бір кінәміз бар сияқты да. Біз жаппай жаңағыдай Ермұрат мырзаға келе бастадық, жан жақтан талқылай бастадық. Басқа региондағы жаңағы сізбен тең құқылы болып отырған төрағаларға бұлар ұнамаған шығар. Неғып бізбен санаспайды, неғып бізбен сөйлеспейді, неғып бірден келеді,
деген сақылды, біз жеке басқа бір қабынушылық сақылды, өзер солар қабылдап қалуы мүмкін. Сондықтан сізден бір құтылдың осындай бір тәсілін жасаған болар. Ол жерде ойлайым, бүгінгі қоғамында барлығының сәлде-сәлдек жинақ кінәсі бар, себептерлігі бар. Екінші жағынан сізге көп жаңағы варианттар, нұсқалар айтылып жатыр, бірақ айтайын дегенім, бұған дейін де маған көп айтылады, осы СДП-ға кірейік, сөйтейік, бетейік. Мен өзімнің нұсқамды ұстап тұрам, қосымда да жазған едім, СДП туралы мен әлі мың рет ойланам, бірақ Ермұрат ағаң қолдады десе, мен қазір жүгіріп кетем деп. Сол жерде сізге айтарым, ештеңке айтқым келмейді. Сіз өзіңіз қабырғаңызбен ойланыңыз, себебі бұл ертең беретін жауабыңызға сіз ғана жауап бересіз. Ол сіздің арыңыздың алдындағы өзіңізге, жаныңызға жақын жауап болу керек. Біз қоғам нені қалайтынымыз, ол бір нәрсе, сіздің жүрегіңіз нені қалайтынын біз білмейміз. Бірақ сіз қандай шешім қабылдасаңыз да, бүгінгі қоғам қолдайды деп ойлаймын. Билік ауыстырудың бірден бір құралы осы ғана партия емес шығар. Жаңада партия жасауға болады, жұмыла көтерген жүк жеңіл дейді. Егер шынымен біз барлығымыз қоғам ретінде жүрегімізбен қалайтын болса, кез келген жүкті аудара аламыз, көтеріп алып кете аламыз деп ойлаймын. Ең бастысы біздің көзіміз жетті, осы уақытқа дейін сізге күмәнданып жүрген адамдардың көзі жетті. Сіздің адал екендігіңізге, билік жақты емес, халық жақты екеніңізге, не нәрсе болса да жақсылыққа дейін, бұл да бір жақсы бізді жаңағы сеткадан өткізіп берді деп ойлаймын. Бауыр. Баранов, баранов. Баранов, баранов.